Елорда маңында ұшақ құлап, адамдар жапа шекті. Оқу-жаттығу кезінде граната жарылып, екі әскери жараланды. Саябақтағы аттракцион тоқтап қалып, адамдар құтқарылды. Бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланған 224 мемлекеттік қызметкер жазаға тартылды. Армысыздар, Атамекен бизнес телеарнасының тікелей эфирінде басты жаңалықтар, студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Ақмола облысы Целиноград ауданында Ан-2 ұшағы апатқа ұшырады. Салдарынан ұшқыш қаза тапты. Сондай-ақ тағы екі адам ауруханаға жеткізілді. Құқық қорғау органдарының мәліметтері бойынша ұшақ Родина ауылына жақын жерде егістік алқаптарына химиялық өңдеу жасап жүрген. Таңғы 9:52-де белгісіз себептерден құлаған. Қазір оқиға орнында төтенше жағдайдың себептерін анықтау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бүгін 20 маусым күні шамамен сағат 9-да Ақмола облысының Целиноград ауданында ұшу барысында әуе апаты орын алды. Апатқа ұшыраған арнайы авиахимиялық қолданыстағы Ан-2 ұшағы екені анықталды. Апат салдарынан әуе кемесінің командирі қаза тауып, екінші ұшқыш пен техник көмекші алған жарақаттарына байланысты емдеу мекемесіне жеткізілді. Әуе кемесінің апатқа ұшырау себебін анықтау мақсатында тергеу жұмыстары басталды. Ал Алматыда оқу-жаттығу кезінде граната жарылып, екі әскери жараланды. Оқиға Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметінің 20-27 әскери бөлімінде болған. Баспасөз қызметінің хабарлауынша, тәрбиесі жөніндегі командирдің орынбасары полковник Сергей Смицких жастарбаздарға окопта тұрып гранатаны лақтыруды үйретіп жатқан кезде олардың бірі мұрындығы шешілген жарылғышты қолынан түсіріп алған. Жерге түскен граната 3-4 секунд өткенде жарылыпты. Қас қағым сәтте полковник гранатаны алып, оны қауіпсіз жерге лақтырып, сарбазды өз денесімен жауып үлгерген. Екеуі де окоп қабырғасына соғылған жарылғыштың сынықтарынан жарақат алды. Қазір өмірлеріне төніп тұрған қауіп жоқ. Шығыс Қазақстан облысындағы демалыс базасында 9 жасар баланы кине шағып жеткіншек ауруханаға түсті. Әділ демалыс базасында тынығып жатқан баланың ата-анасы маңайда дәрігер болмаған соң алқызыл желкен балалар лагерінен көмек сұраған. Лагер дәрігері баланың басынан кинені шығарғанымен қауіпті жәндікке қарсы екпе егу қажет болған. Жақынмандағы ауруханаға жеткізу қажеттігі туындады. Ең қысқа жол осы су арқылы болғандықтан баланың ата-анасы құтқарушылардан көмек сұрады. Жаңа Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары баланы қайықпен келесі бекке өткізіп, сол жерде күтіп тұрған дәрігерлерге табыстады. Өңірлерде ана мен сәби өлімін жасыру деректері көптеп анықталған. Бүгін қос палатаның біріккен отырысында денсаулық сақтау министрі осылай деп, өзі басшылық ететін ведомствоның біраз былығын жайып салды. Акушерлер жасаған қылмыстар цифрландыру жүйесін енгізу барысында әшкере болыпты. Елжан Біртанов құжаттаманың ана өлімі бойынша 30%, ал сәби өлімі бойынша 20% электронды статистикамен сәйкес келмегенін айтады. Дегенмен министр бұған медициналық құрал жабдық пен кадрлық дефицитті басты себеп деп атап, қызметкерлерін ақтағандай болды. Қазір шалғай аймақтарда анестезиолог пен реаниматологтар 50%, ал гинекологтар 30%-ке тапшы екен. Сондықтан министрлік дәрігер дипломын алған түлектердің 72%-ын ауылдық жерлерге жіберуді ұйғарған. Ал бюджет қаражатын тиімсіз пайдаланған 224 мемлекеттік қызметкер жазаға тартылды. Есеп комитетінің басшысы Наталья Годунованың айтуынша, 2018 жылы қазынаның 138 миллиардты жөнсіз жұмсалған. Ал тәртіптік жауапқа тартылған мамандардың 9% басшылық қызметтегі тұлғалар. Алайда комитет төрайымы оларға қатысты қолданылатын жазаны тиімсіз деп жоспарланған ақша көлеміне қарай заң жүзінде қайтаруды ұсынып отыр. Әлем бойынша қаржылық әл-ауқат көрсеткіші былтыр небәрі 1.6% өсім көрсеткен. Соңғы 5 жылда мұндай жағдай болмаған. Ауқаттылардың табысы орта есеппен 7.5%-ға кеміді. Оған қор нарығындағы жағдайдың тұрақсыздығы әсер еткен. Салдарынан дәулетті азаматтар акцияларын сауда алаңына шығаруды және бағалы қағаз сатып алуды қойып, жиған тергенін қолдастауға көшкен.
Бостон консалтинг групп сарапшылары ұсынған дерекке сүйенсек, қазір әлем бойынша ауқатты азаматтардың қолында 206 триллион доллар бар. Жалпы өсім осыдан 5 жыл бұрынғы көрсеткішпе салыстырғанда күрт азайғанмен, Африка және Азия елдеріндегі жағдай салыстырмалы түрде алғанда көшілгері. Батыс Еуропа мен солтүстік Еуропадағы дәулеттілердің табысы күрт азайған. Дегенмен, Швейцария мен ақшта миллиардерлер қатары өскен. Былтыр әлем бойынша магнаттардың саны 2,1%-ға көбейген. Олар шамамен 22 миллионнан асады. Сарапшылар 2023 жылға қарай байлардың легі көбейіп 27 миллион 600 мыңнан асады деген болжам жасады. Олардың дені швейцариялықтар. Бұл елде жасы кәмелетке толғандардың 7,5% миллиардер. Бір қызығы, Қытай ондықтың ең соңында тұр. Сарапшылар 4 жылдан соң жиған тергені 20-200 миллион доллар аралығындағы дәулетті азаматтар қатары күрт көбейетінін айтады. Олар әлемдегі байлықтың 7%-ын иеленеді. Осы кезеңде Азияда ауқатты азаматтар саны 10%-ға өсіп, олардың кірісі 60 триллион долларға жетеді. Ал Еуропадағы миллиардерлердің табысы 53 триллион долларға жуықтайды. Осылайша батыстағы байлық біртіндеп шығысқа қарай ауысады. Офшордағы ақша туралы нақты ақпарат жоқ. Сарапшылар ол 8,7 триллион болуы мүмкін деп шамалайды. Соңғы 5 жылда оның көлемі жыл сайын 5%-ға өсім көрсеткен. Арнайы зерттеу жүргізген мамандар Қытай алдағы 5 жылда офшорлық қаржы орталығы болуы ықтимал дейді. Ақштың федералды қор жүйесі базалық пайыздық мөлшерлемені өзгерсіз қалдырды. Көрсеткіш 2,125-2,5% дегенмен реттеуші ұйымның мүшелері жыл соңында немесе келесі жылдың басында мөлшерлемені 25 базалық пунктке дейін төмендету мүмкіндігі жоғары дейді. Экономиканың әлеуеті бұлыңғыр болғандықтан орталық банк соңғы 10 жылда алғаш рет осындай қадамға бару ықтимал. Өйткені тұтыну шығындары өсіп барады, бизнес инвестиция индикаторлары әлсіз, инфляцияның жалпы көрсеткіші 2%. Төмен. Федералды қор жүйесі отырысынан кейін доллар құнсыздана бастады. Қазір оның еуроға шаққандағы бағамы 1,112. Ақштың негізгі қор индекстері де тұрақсыз. Dow Jones пен S&P 0,1%-ға өсім көрсетсе, Nasdaq Composite 0,1%-ға төмендеген. Good afternoon and welcome. Биыл экономикалық жағдайым жаман болмайды. Негізгі көрсеткіштер тұрақты. Өсім бар. Инфляция мақсатты көрсеткіштен аз да болса төмендеді. Біз ол өсіп кетеме деп ойлап едік. Еңбек нарығында да жағымды өзгеріс бар. Сауданың дамуы мен жаһандық өсімге қатысты мәселені назарда ұстап отырмыз. Доллар бағамы 2 күнде 3 теңгеге арзандады. Қазақстан қор биржасының таңғы сессиясына сай Америка валютасы 380 теңге 97 тиынға теңесті. Ал Айырбас бекеттерінде ақшасы 382 теңгемен сатылып жатыр. Өзге валюталарда айтарлықтай өзгеріс жоқ. Ресей рублінің курсы 6 теңгеге жуықтаса, еуроның құны 429 теңгеге жетіп қалды. Қолма-қол ақшаны қойып, қазір банк картасының да дәуірі өтіп бара жатқандай. Соңғы уақытта елде жасалатын әрбір 3 сауда саттықтың екеуі интернет банкингпен жүргізілетін болған. Бұған ұлттық банктың сараптамасы дәлел. Мәселе, сәуір айында қолма-қол ақшасыз жүрген төлемдер 40,1%-ды құраса, интернет банкинг арқылы жасалған сауда саттық 63,5%-ға жеткен. 2015 жылы бұл небәрі 9,1% болып, 5,18 миллиард теңгені көрсеткен. Валютаға салбайтсақ, мобильді қосымшамен жүрген төлемдер сәуір айында 533,3 миллиард теңгені құраған. Ал мамыр айында елде 13,3 миллион карта шығарылып, интернетке қосылыпты. 2015 жылы 7,1 миллион карта жасалған. Қазір Қазақстандағы 28 екінші деңгейлі банктің 22-сі имитеттік карта шығаруға көшкен. Жыл басынан бері өндірістік секторға 500 миллиард теңгеге несие берілген, яғни саладағы кредиттің бір жылдық өсімі 10%-ды құрады. Осылайша өндірістік кәсіпорындардың несие портфелі 2 триллион теңгеге жеткен. Статистикаға сенсек, саладағы проблемалы несиелердің көлемі биыл азайды. 4,5-нан 4,1%-ға дейін түскен. Өндіріске құйылған несие экономикадағы барлық кредиттің 15%-ын құрады. Оның 70%-ы өңдеуші салаға жіберілген, яғни 1,3 триллион теңгеге несиелендірілді. Ал тау-кен саласына 350 миллиард теңге құйылса, кейбір салаларда несиелендіру керісінше қысқарған. Мысалы, су мен жабдықтау және электр энергетикасындағы кредит 14%-ға азайып, 225 миллиард теңге болды.
Тұрғын үй құрылыс жинақ банкі көп балалы отбасы мен әскерилерге берілетін жеңілдетілген заем шарттарын жария етті. Қаржы институтының төрайымы Ләззат Ибрагимованың айтуынша, әскери баспана бағдарламасына құжаттар қабылдау аяқталған. Небәрі 1,5 айдың ішінде 4000 әскери отбасы пәтерлі болыпты. Банк оған жеке активтер есебінен 58,16 миллиард теңге қосқан. Ендігі кезекке өтініштер қабылдау 2020 жылы басталмақ. Жоспар бойынша 10 жылда 70 мың әскери баспаналы болуы шарт. Ал көппалалы отбасылар үшін ашылған бақытты отбасы бағдарламасы шілде айында іске қосылмақ. Биылғы құрылысқа республикалық бюджеттен 50 миллиард теңге бөлініп отыр. 2%-бен 6 мың отбасыға ипотека беріледі. Жалпы бағдарлама 8 жылға құрылған, оған шамамен 400 миллиард теңге қарастырылған. Биыл нұрлы жер бағдарламасы бойынша 118 мыңнан астам пәтер қолданысқа берілмек. Соның басым бөлігі Елордада орналасады. Яғни 29 мыңға тарта астаналық тұрғын армандап жүрген баспаналарына ие болады. Ал алматылықтарға 21 мың үй беріледі. Сонымен қатар Ақтөбе облысында 8400 пәтер мен жеке үйлер өз қожайындарын таппақша. Биылдыққа 5 миллион шаршы метрге жуық үй тұрғызылған. Мамыр айының өзінде 1200 көпбалалы отбасы баспанамен қамтылған. Асетілді. Жыл соңына дейін тағы 4000-дай жанұяға пәтер кілттері беріледі деген жоспар бар. Осы нұрлы жер бағдарламасының артықшылықтары қандай? Оны индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі комитетінің бас маманынан сұраймыз. Нұрсұлтан Керімқұлов бізбен байланыста. Нұрсұлтан, армысыз? Ассалам алейкум. Мыңдаған адамда тұрғын үймен қамтамасыз етіп отырған бағдарламаның артықшылықтары қандай? Қазіргі таңда нұрлы жер бағдарламасының барлық артықшылықтары ол, мысалы, нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы аясында қазіргі таңда 5 бағыт бойынша іске асырылып жатыр. Ол біріншісі жалдамалы тұрғын үй, екіншісі кредиттік, үшіншісі тұрғын үй құрылысы бағдарламасы, жеке тұрғын үй құрылысы, төртіншісі ол квазимемлекеттік секторды ынталандыру және жеке меншік құрылыс салушыларын бойынша құрылысты ынталандыру. Талаптарында қандай да бір өзгерістері бар ма? Басты талаптары ол арендалық сатып алу мүмкіндігісіз жалдамалы тұрғын үйді алу үшін, мысалы, кезекте тұру керек әкімдікте, ал кредиттік тұрғын үйді алу үшін тұрғын үй жинақ банкі арқылы алуға мүмкіндік бар. Тұрғын үй жинақ банкінің салымшысы және әкімдікте кезекте тұру қажет. Сондай көп балалы отбасыларға жасалатын жеңілдіктер туралы айта кетсеңіз. Қазіргі таңда аз қамтылған көп балалы отбасыларға республикалық бюджет есебінен 50 миллиард теңге қарастырылған. Бұл шамамен 6 мың пәтер биыл пайдалануға берілетін болады. Сонымен қатар үлготтық ипотекалық кредиттау қарастырылған 2%-дан. Бұның басты осы бағдарламаға қатысу үшін ең біріншісінде ол 10%-дық пәтердің жалпы құнынан салымшы болу керек тұрғын үй жинақ банкінде. Сонымен қатар күн көріс деңгейі 92 мыңнан төмен болу қажет. Өз сөзіңізде арендалық үйлер туралы айта кеттіңіз. Олар қалай беріледі? Айлық төлемі, проценті деген сияқты? Сатып алу мүмкіндігісіз тұрғын үй, ол кезекте тұрған, атап өткенде өзім кезекте тұрған азаматтарға беріледі. Қазіргі таңда сатып алу мүмкіндігісіз тұрғын үйді алу үшін ол соңғы 5 жылда кезекте тұрған азаматтың және оның отбасыларында тұрғын үй болмауы қажет. Сонымен қатар соңғы 12 айлық орта есеппен санағанда 92 мыңнан төмен болу керек әр отбасына санағанда. Және Нұрсұлтан, Шымкент және Ақтау, Атырау, Алматы қалаларында 1 шаршы метрінің төлем ақысы шамамен 150 теңге құрайды, ал басқа өңірлерде шамамен 117 теңге құрайтын болады. Жалпы осы қолданысқа берілген үйлерде сызаттардың пайда болуы, іргесінің сөгілуі сияқты оқиғалар жиі кездеседі. Сонда олардың сапасына кімдер жауап береді? Біріншіден сапасына ол бақылау органдары жауап береді, ол міндетті түрде
тапсырыс беруші және кез келген құрылыс учаскелерінде техникалық қадағалаушы және авторлық қадағалаушы болады. Яғни сіздер тапсырастар болды, е? Иә, біздің тарапымыздан тек қаражат бөлінеді және игерілу барысы бақыланып отырылады. Түсінікті, Нұрсұлтан, тұшымды жауаптарыңызға алғыс айтамын, ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Олимпиада чемпионы Серік Сәпиев елімізде болған соңғы жағдайларға қатысты пікірін білдірді. Инстаграм әлеуметтік желісіндегі жеке парақшасында ол қазір әлемнің көптеген елдерінде тұрақсызды қақтығыстар болып жатқанын, салдарының басшылары ауысып оның соңы кедейлікке әкелгенін көріп жүрміз. Бейбітшілік бұзылса, халықтың жағдайы күрт нашарлайды. Оны жылдар бойы қалпына келтіру мүмкін болмайды. Сондықтан біздің халықты ешбір сыртқы күш басқарып билемеуі тиіс. Біз оған төтеп береміз деген сенімдемін деп жазды. Thank you.